Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қызыл кітап. Бұл қандай кітап? Оның түсі неге қызыл? Бұл сұрақтың жауабын біз сіздермен сабақта білетін боламыз. Бүгінгі сабақта сіздер тірек сөздерді дұрыс қолданып, иллюстрацияларды сипаттайсыздар. Қызыл кітап туралы мәлімет аласыздар. Сабағымыздың өн бойында қажет болатын жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Қауырсын. Құс қанатының ұзын талшықтары. Мысалы, аққудың қауырсыны үлпілдек келеді. Аққу. Ұзын мойынды, ақ қауырсынды өте сымбатты құс. Мысалы, қазақ халқы үшін аққу киелі құс. Қорғау. Аман алып қалу, сақтау, пана болу сөздерімен синонимдес болып келеді. Мысалы, қызыл кітапқа енген өсімдіктер қорғауға алынған. Бір қазан. Бір қазандар тұқымдасына жататын ірі су құсы. Мысалы, бір қазан құсы қызыл кітапқа енген. Жойылу. Жоқ болу, жоғалып кету. Мысалы, қызыл кітапқа жер бетінен жойылып бара жатқан жануарлар мен өсімдіктер енген. Қызыл кітап туралы кеңінен мәлімет алу үшін келесі ақпаратқа назар салыңыздар. Қызыл кітап. Қызыл кітап әлемде жойылу қаупі бар өсімдіктер мен аң құстар, жануарлар енгізілетін кітап. Соңғы 500 жылда біз сіздермен 860 өсімдік түрі мен аң түрінен айырылып қалдық. Жалпы қызыл кітаптың түсінің қызыл болу себебі бар. Неге? Себебі қызыл түс ол қауіп қатер таңбасы. Мысалы, өздеріңізге белгілі футбол алаңында қызыл белгі алған ойыншы сол жерден ойынды тоқтатады. Ал бағдаршамның тыйым салу белгісінің қызыл болуы да тегін емес, яғни қызыл тоқта деген мағынаны білдіреді. Бұл кітаптың сыртқы мұқабасы қызыл болғанымен, ішіндегі беттері түрлі түсті. Мысалы, қызыл, қара, сары, жасыл және де басқа түстері бар. Бұл кітаптың қара бетінде жер бетінен жойылып кеткен аңдар мен өсімдіктер көрсетілген. Мысалы, су сиыры қазір мүлдем жойылған. Ал қызыл түсінде жер бетінде жойылу қаупі бар өсімдіктер мен жануарлар көрсетіледі. Мысалы, қар барысы мен Уссури жолбарысы жер бетінде қазір жойылу қаупі үстінде. Мәселен, Уссури жолбарысы әлемде саны азайған аңдар қатарына кіреді. Бұл аңды Қытайда аулаған адамға өлім жазасы кесіледі екен. Кітаптың сары бетінде сиреп бара жатқан жануарлар мен өсімдіктер көрсетіледі. Олардың қатарында ағаю мен қоқиқаз бар. Ал қызыл кітаптың жасыл бетінде біз жоғалудан аман алып қалған жануарлар мен өсімдіктер енеді екен. Мысалы, құндыз. Енді қызыл кітап туралы кеңінен мәлімет алу үшін келесі мәтінге назар салыңыздар. 1948 жылы әлемде алғаш рет табиғатты қорғау одағы құрылды. Бұл одақ жер бетінен жойылып бара жатқан жануарлар туралы кітап шығарды. Ол «Қызыл кітап» деп аталды. «Қызыл кітап» деген атауды ағылшын ғалымы Питер Скотт ұсынды. Қазақстанның «Қызыл кітабы» алғаш рет 1978 жылы шықты. Қазақстанның «Қызыл кітабына» өсімдіктердің 307, ал аңдар мен құстардың
барыс, аку, бүркіт, бірғазан, тырна, қызыл қасқыр және де басқа түрлері енген. Мәтінде жаңа сөздерді кездестірдіңіздер ме? Ол сөздерді қайталап шығайық. Қорғау, жойылу, аққу, бірғазан, яғни мына көрсетілген құс, тырна, қызыл қасқыр. Ал енді осы мәліметтер негізінде қызықты тапсырмалар орындауға қалай қарайсыздар? Олай болса, бастайық. Бұл тапсырмада сіздер берілген суреттерге сәйкес келетін сөздерді табуларыңыз керек. Мысалы, бірінші суретте қандай аң бейнеленген? Ойланып, жауап беруге тырысыңыздар. Берілген жан-жануарлар мен құстардың атауларын табалдыңыздар ма? Олай болса, тексерейік. Бірінші суретте қызыл қасқыр көрсетілген. Екінші суретте ірі су құсы бір қазан көрсетілді. Үшінші суретте өте сымбатты аққу құсы бейнеленген. Ал төртінші суретте тырна көрсетілген. Біз сіздермен аққуды жан-жақты сипаттайтын тапсырманы орындауды бастаймыз. Бұл тапсырмада сіздер қажетті сөздерді қолдана отырып, аққуға сипаттама бересіздер. Қажетті сөздер ақ, жалпақ, әдемі, үлкен, тік. Тапсырманы орындай алдыңыздар ма? Ендеше тексерейік. Аққу түсі ақ, әдемі қыз. Ол махаббат символы. Денесі созылыңқы, бас үлкен емес, тұмсығы тік, әрі жалпақ келеді. Қауырсындары өздеріңіз байқап тұрғандай тығыз, әрі үлпілдек. Сонымен қатар балалар, табиғатта аққумен қатар қарақу да кездеседі екен. Бұның мекені Австралия мен Тасмания. Бұл аққуға қарағанда жыл құс емес. Өзі келген жерде қартаяды екен. Бірақ бұл құстың ерекшелігі бұл кейде өз балапандарын да жеп қояды екен. Міне қызық, енді сіздер табиғатта кездесетін аққумен қарақу туралы білетін болдыңыздар. Бүгінгі сабақта алған мәліметтер негізінде келесі тапсырманы орындауға қалай қарайсыздар? Ендеше бастайық. Үшінші тапсырмада сіздер сұрақ пен жауапты сәйкестендіресіздер. Мысалы, қызыл кітапта не туралы айтылған? Қызыл кітап деген атауды кім ұсынды? Қазақстанның қызыл кітабы алғаш рет қай жылы шықты? Қазақстанның қызыл кітабына өсімдіктердің неше түрі кірген? Екінші бағанада берілген жауаптардың дұрыс нұсқасын таңдап, жауап беруге тырысыңыздар. Жауабын бірге тексерейік. Қызыл кітапта не туралы айтылған деген сұраққа сіздер бұл кітапта жер бетінен жойылып бара жатқан өсімдіктер мен жануарлар, құстар туралы айтылған деген жауапты таңдаған боларсыздар.
Қызыл кітап деген атауды ағылшын ғалымы Питер Скотт ұсынды. Қазақстанның қызыл кітабы алғаш рет 1978 жылы шықты. Қазақстанның қызыл кітабына өсімдіктердің 307 түрі кірген. Бүгінгі сабақта оқушылар, сіздер тірек сөздерді пайдалана отырып, суретті сипаттадыңыздар. Қызыл кітап туралы, оған енген жан-жануарлар туралы білдіңіздер. Берілген сұрақты дұрыс түсініп, жауап бердіңіз. Бүгінгі сабақты оқушылар, Қадыр Мырзалиннің қызыл кітап өлең жолдарымен аяқтағым келіп тұр. Аяймын мен анасыз, атасызды. Аяймын мен құлынсыз, ботасызды. Хайуанатқа жасаған қиянатың, бауырыңа жасаған опасыздық. Бізбен бірге егіз өмір сүріп жатқан табиғатты аялап, жан-жануарларға қиянат жасамай, оларды сақтауға, қорғауға тырысайық. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.